Саламатсыздар ма құрмет көрермендер, 217 есеп, 6 сынып математика тамыра баспасы. Қантты су ерітіндісіндегі судың массасының қанттың массасына қатынасы 22-нің 3-ке қатынасындай. Қантты су ерітіндісіндегі қанттың концентрациясы неше процент? Сумен оны анықтау үшін, біз бірінші қатынас мүшелерінің қосындысын табайық, жалпы бәрі. Неше бөлік бар екен тау үшін 22-ні қосамыз 3-ке. Тең болады 25. Енді осы 25-тің қант дегеніміз біз 3 бөлікке сәйкес келіп тұр. 3 бөлік неше процент екені анықтауымыз керек. Демек, пропорция арқылы шығарсақ болады. 25 бізде 100%-ке сәйкес келсе, 3 неше процентке сәйкес келетінін табуымыз керек. Сонымен бұлай сызық қойып, теңдесік бізде бөлінді шығып тұр. Сонымен шеткі мүшелерін көріп жазайын, сонымен 25x тең болады. Ортаңғы мүшелерін көбейтінсіне 3 көбейтілген 100. Сонымен осы жерден x табатын болсақ, 3 көбейтілген 100 бөлінген 25 болады. 25 пен 100-ді қысқартып берейік. 4 қалады. 3 4 12 мында 1 қалған. 12-ні 1-ге бөлсек 12. Демек біздің жауабымыз 12% F жауабы болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.